Саламатсыздар ма 3-ші сынып оқушылары? Математика сабағы 140-шы сабақ. Сабақтың тақырыбы қағаз, ақша. Сабақтың мақсаты: сен 1000 теңгелік, 2000 теңгелік, 5000 теңгелік ақшаларды ажыратуды және түрліше төлем жасауды үйренесің. Балалар, суреттерге назар аударамыз және сұрақтарға жауап береміз. Ақша, купюралар не үшін қажет? Оларды қандай мақсаттарға пайдалансақ болады? Суреттегі ақшалардың қайсысы таныс? Таныс емес ақшаларды ата. Енді тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырмада көрсетілген 2000 теңгелік және 5000 теңгелік ақшаларды қалай ұсақтағанын қара. Тағы да қалай ұсақтауға болады? Өзің ұсақтап көр. Келесі тапсырма: көрсетілген соманы жинақта. Берілген ақшалардан, қағаз ақшалардан көрсетілген соманы жинақтауымыз қажет. Мысалы, 9000 теңгені жинақтау үшін біз 5000 теңгені және 2000 теңгені және 2000 теңгені алар едік. Осы үлгіні назарға ала отырып, қалған сомаларды жинақта. Оны өрнек түрінде дәптерге жаз. Келесі тапсырма: сіздерге сурет көрсетілген. Осы сурет және өрнектер бойынша сөз есеп құрастыр. Есептің шартын жазамыз, шешуінің мәнін табамыз және жауабын анықтаймыз. Сіздер 3 сөз есеп құрастыруларыңыз қажет. Келесі тапсырма: егер сенің қолыңда 5000 теңге болса, сен суретте көрсетілген заттардың қайсысын сатып алар едің? Мүмкіндіктер тармағын пайдалана отырып, өрнектер құрастыр және мәнін тап. Мысалға, мен өзімнің 5000 теңгеме 3000 теңгелік бір жейдені және 2000 теңгелік шляпаны сатып алар едім. Ал егер сен 5000 теңгең болса, қандай заттар сатып алар едің? Соны өрнек түрінде жазып, мәнін тап. Қанша зат алуға болады, бар мүмкіндікті пайдалан. Назарларыңа рахмет. Сау болыңыздар.